Бұл жауынгерлердің атын атып, түсін түстеп, орналасқан жерін көрсетуге болмайды. Барлығы құпия. Артылған жауапкершілік үлкен. Бұл жігіттер қарулы қылмыскерлермен күресіп, сіз бен біздің қауіпсіздігімізді қамтамасыз етеді. Бұл сарбаздар ұлттық қауіпсіздік комитетінің А қызметі. Армысыздар, бұл қызмет етеген бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Рияз Шони және бүгінгі шығарымда біз А қызметінің жауынгерлері жайлы айтатын боламыз. Кеттік. Сайдың тасында іріктелген, тепсе тебір үзетін жігіттерден жасақталған ұлттық қауіпсіздік комитетінің ардаулы мақсаттағы А қызметі. Жауынгерлерге күрделі деген маңызды миссия сеніп тапсырылған. Ол ел ішінде іріткі салуға ұмтылған арам ойлы қандықол қылмыскерлердің әккі әрекетіне тосқауыл бол. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің ардаулы мақсаттағы А қызметі. Енді сіздерге жүктелген міндет қандай? Бізге жүктелген міндет өте ауыр, себебі біз тек жерде қалалық масштабтарда жұмыс істемейміз. Бізде әуе, темір жол және су асты күрделі операциялар. Яғни сіздер лаңкестерге қарсы әрекетті тек қана қалаң ішінде емес, қалаң сыртында емес, ұшақтарда да, темір жол көліктерінде, теңіз асты, теңіз үстінде жасайсыздар, иә? Иә, дәл солай. Бұл қызметтің ел тарихындағы алғашқы күрделі операциясын жұрттың барлығы жатқа біледі. 1992 жылы Шымкент қаласында жолаушылар автобусын жаулап алған қылмыскерлердің көзін жою керек деген міндет қойылды. Басты талап көлік ішіндегі жолаушылардың өмірін сақтап қалу. Набат деп аталған арнайы операция абыройға орай сәтті аяқталды. Автобусты жаулап алған екі лаңкестің көзі жойылды. Үш адам жеңіл жарақат алды. Бастысы жолаушылардың барлығы дін аман. Қателеспесем, ол алғашқы операция болды, ол кезде қызметте болған жоқ, А қызметі де болған жоқ, иә? Иә, дәл солай, бұл 7-ші топ, жаңағы КГБ-нің 7-ші тобы жасақ болған. Енді сіздердің бастауларыңыз, сіздердің тарихыңызда сол жылдан басталады, иә? Сол жылдан, сол операциядан есептеуге болады. 30 жыл ішінде арнаулы қызметтің сарбаздары талай террористтің көзін жойып, қылмыскерлердің құйтырқы әрекеттеріне тосқауыл бола білді. Әрине, бұл істе асқан дайындық қажет. А қызметтің сарбаздары күнделікті шеберліктерін шыңдап жатады. Маңызды миссияға шықпас бұрын белгісіз ғимараттың үлгісіне сай қылып, жаттығу алаңын жасақтап, нұсқаушымен бірге атыс дайындығын пысықтайды. Қазір жауынгерлер алдында қандай тапсырма қойылды, қандай жаттығу орындау қажет? Ғимараттың өзін ішін қалыптастырдық. Қабырға, баллистикалық қабырғаларды қойдық. Араларын кәдімгі ғимараттың ішіндегі бөлме, үш бөлмеліге ұқсастырып. Мақсаттары жеке құрамның осы ғимаратты өте шығып, өту барысында біріншіден нысанаға дәл тигізу керек, екіншіден уақытқа үлгіру керек, үшіншіден қауіпсіздік шараларын қатаң сақтау керек. Мысалы, бастады дейік, иә? Бастады. Көрсетіп атпаңыздар, атпай тұра тұрыңыздар. Осы кезде әр жауынгерлік топ өздерінің тактикалық ілімдерін пайдалана отырып, мұнда бізде өзіміздің қауіпсіздік аймақтарымыз бар. Сол аймақты қарай тұра нысаналарды дәл тигізу керек. Сол бір қабырғадан екінші қабырға өтігі кезінде қауіпсіздік аймақты қадағалау жалғасады. Қалай нысананың бәрін атып болғаннан кейін жеке құрам екінші нысанадан үшінші нысанаға ауысады және де қабырғалар ауысады. Солай ғимараттың ішін тазалап шығу қажет. Ғимараттың ішін тазалап шығу керек. Оларға танысуға бір минут уақыт берілді. Бір минут уақыт ішінде жеке құрам тез осы тактикалық жағдайды есте сақтап, өздерінің іс қимылдарына алдын ала бір-бірімен ойластыру керек. Сол бір минуттан кейін жеке құрамды қайтадан жинаймыз да, одан кейін атыс дайындығы және тактикалық мысалдарды қоса жаттығуды орындауын қадағалаймыз.
А қызметінің жауынгерлеріне ғимараттың ішімен танысуға 1 минут уақыт берілген, бірақ олар 1 минуттың ішінде емес, 30 секундтың ішінде тез-тез танысып үлгерді. Ендігі міндет шынайы қару-жарақтарын алып, шынайы оқтарын алып, ғимараттың ішін тазалауға кіріседі. Бұл бір жерде ескерерлік жайт, нысанылар қайда ілінетіні оларға айтылмайды. Яғни шынайы жағдай кезде алдында қару асынған қылмыскер қай бұрыштан шығатыны белгісіз болады. Уақытқа орындау нормативі бар ма? Уақытқа орындау нормативтері қазіргі кезде өте жақсы 1 минут 40 секунд, 1 минут 2 минут 05 секунд ол бізде жақсы. Үшінші қанағаттанарлық ол бізде 2 минут 40 секунд. Бұл жағдайды бір жағынан тек қана біз уақытқа қарамаймыз. Бұл жақта ілімдерін тактикалық және де өзінің және қасындағы қызметкерлердің қауіпсіздігін сақтап, бұл тапсырманы орындау. Қаруды басқа жаққа бұрмау сол сәтте бар. Бәрі қауіпсіздік шараларын ұстай отыра. Назар, жауынгерлік топ, жаттығуды баста. Ауылдады. Антак, цель. Жауынгерлер тапсырмада 5-ке орындап шықты. Шапшаң әрі ширақ қимылда, ілінген нысаналарды дәл көздей білді. Мергендігін жеке сынапта көрдім. Қызмет етеуін бағдарламасын түсіріп жүргелі, бұл ең бір экстремалды түсірілімдерінің бірі болғалы тұр. Өйткені қазір мен А қызметінің мінекей жауынгеріне өз өмірімді сеніп тапсырлам ба, жоқ па екен тексеріп көргім келіп тұр. Мінекей бұл жерде нысана қылмыскердің рөлін атқарады. Мен оның құлдығындамын, былайша айтқанда. Енді А қызметінің жауынгері осы жерден тұрып атысты жүргізуге дайын тұр. Ата беруімізге болады. Өздеріңіз көргендей, А қызметінің жауынгері мүлт кеткен жоқ. Қылмыскердің дәл басына тигізген екен, бес оқ атты, бесеуде басына тигізді. Яғни А қызметінің жауынгеріне мен өз өмірімді сеніп тапсыра аламын. Сондай-ақ, А қызметінде жауынгерлердің сенімді серігі иттерде күрделі операцияларға тартылады екен. Алдымызда тұрған иттің есімі қалай? Бұл қызметте қашаннан бері жүр? Міндеті қандай? Бұл алдарыңызда тұрған иттің лақабаты Көкжал. Біздің қызметте 2020 жылдан бері қызмет атқарады. Яғни 2020 жылдан бері бізге күшік кезінде келген. Сол уақыттан бастап осы мамандырылған арнайы қызметкерлер бәріміз дайындадық. Міндеті қандай, не істейді бұл? Міндеті негізгі мақсаты таулы жерлерде жаңағы септі. Далалық аймақтарда адамдарды іздеу, табу және бізге дабыл беру. Мысалы, осындай жерде осынша адам бар деген сияқты. Таулы аймақта жүре алатын бір қабілет бар ма? Таулы аймақта жүре алатын 2021 жылы Альпинист Қазақстаны атты өзінің кішкентай медалі бар. Ассоциация альпинизма берген. Так, Амангелді шыңына шыққан. Алматы қаласында. Қару асынған сарбаздар секілді Көкжалдың да өзінің жабдықтары бар. Көзді қорғайтын маска, оның маңдайына камера тағылған. Сонымен қатар кинологтың пәрбенін қашықтан қабылдай алатын рациясы да бар. Бұл Көкжал тек адамдарды іздеумен ғана айналыса ма, әлде ұстау операциясына да қатыса ала ма? Ұстау операцияларына да қатысады. Ең маңызды жаңағы защитный оборонительный реакция дейді. Мысалы, кинология мамандары біледі өзі. Соның бәрін жасайды. Өзінің дисциплинасы бар және де захват, силовой захват бар бұда. Көре аламыз ба? Иә. Мұскер, контакт! Қолыңды көтер! Жеке өтім! Бер қалай! Жоқ! Қалмайсыз! Жоқ, маманды! Иттіге! Бұл сарбаздар жайлы көп айтуға болады, бірақ бұл жауынгерлер өз мықтылықтарын сөзбен емес, іспен дәлелдеп үйренгендер. Сондықтан да ел тыныштығын күзетуде бұл қызметтің еңбегі орасан зор.